Ғылым басқармасы студенттер, ғылым зерттеу негіздері пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ғылым баяндама және мақала дайындау деп аталады. Бүгінгі сабақта сонымен сіздер мынау ғылым мақалалар мен ғылым баяндамалар қалай жасалады және оған қойылатын талаптар қандай? Мақалаларды, ғылым баяндамаларды жазу тәртібі туралы қарастыратын боламыз. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта жалпы ғылыми шығармашылықтың стилі, ғылыми шығармашылық жұмыстардың стилі туралы айтқан болатынбыз. Сол кезде жалпы стильге қойылатын талаптар айтылған еді. Енді бүгін сол ғылыми баяндама және мақала деген ұғымдармен таныса отырып, оны қалай жазу керек, соны жан жақты қарастыратын боламыз. Және тағы да айтып кету керек, қазіргі таңда студенттердің ғылыми жұмысын дамыту барысында сіздер ғылыми мақала жұмыстарын жазып жатырсыздар, немесе мынау бізде сөз тапсырмалары орындаған кезде ғылыми баяндама негізінде жұмыстар орындайсыздар. Соны біз әлі де осыны орындау барысында егер қателіктер жібереміз, соны болдырмау үшін неге осындай біз сұрақтарды әдейі қойып отырмыз. Сонымен ғылыми баяндама деген отырғанымыз не? Ғылыми баяндама ол негізгі идеялардан жасалған зерттеулердің нәтижелері берілетін ғылыми конференцияларда, ғылыми симпозиумдарда, форумдарда жасалатын баяндама. Яғни белгілі бір тақырып көлемінде негізгі идеяларды басшылыққа ала отырып, қорытындысы бар, нәтижесі көрсетілген, қысқаша берілген хабарлама десек болады. Ғылыми зерттеу жұмысының нәтижелерін жазу және оны әдеби көркемдеу бұл зерттеу жұмысының негізгі элементі болып табылады. Зерттеу жұмысы нәтижелерін баяндау немесе жазба түрінде орындауда олардың мәтіннің дұрыстығы және оның стилистикасы мен тыныс белгілері ережелерінің дұрыс орындалуы тиіс. Баяндама тезисі деп отырғанымыз не? Яғни баяндама мазмұнында айтылатын мәселелердің қысқа және логикалық нұсқасы болып саналады. Кейде өздеріңіз білетінсіздер, араларыңызда мынау ғылыми баяндамалар, конференцияларда баяндама жасап жүрген студенттер бар. Кейде мақалалар жазған кезде сол мақаланың тезисі немесе баяндаманың тезисі деп тұратып жатады. Сондықтан да сол, яғни қысқаша мәселелердің қысқа логикалық нұсқасы болып саналады. Баяндама негізінен ғылыми конференцияларда жаңа жоғарыда келтіргендей зерттеу жұмыстың бағыты, барысы, нәтижесі тағы да сол сияқты хабарлама болып табылады. Енді оның бұл түрлі конференцияның талаптарына байланысты, қатысушылардың талабына байланысты, сандарына байланысты, мысалға баяндамашыға белгілі бір уақыт беріледі. 10-20 минут аралығында соған байланысты сіздің де дайындаған баяндамаңыздың ұзақтығы бет көлемімен есептеліп, сол барлығы ескеріліп дайындалу қажет. Және мына жерде студенттер сіздерге мынау баяндамаға берілетін талапты көрсетіп тұр. Әрине мақалаға да баяндамаға да бізде мынау Word редакторы бойынша A4 форматында Times New Roman тағы да басқа осындай белгілі шрифттерде талап ететіні белгілі. Интервалы бірден парақтың жанжағының жаңағы өлшемдері осы көрсетті. Бұл енді үлгі бойынша беріліп отыр. Ол көбіне өткізіліп жатқан конференция симпозиумдерге байланысты беріледі. Баяндаманы дайындаудың кезеңдерін айтатын болсақ, берілген тақырыпқа қатысты маңызды ғылыми еңбектерді оқу, оның тізімін оқытушыдан аласыздар әдетте. Осы оқу материалға талдау жасайсыз, тақырыпты барынша жақындайтын зерттеушілердің әртүрлі көзқарастарын, фактілерді тізесіз және оны ғылыми жағдайларға бөліп көрсетіп, түгілі сол мәселемен жан жақты танысып аласыз. Одан кейін баяндама материалдарын логикалық жағынан дұрыс құру және оны талдап қорыту, мысалы кеңінен ашып көрсетілген жоспар түрінде орналастырып шиғырдай жазасыз. Баяндама мәтінінің ғылыми еңбекке қойылатын талаптарын сақтай отырып жазылуы қажет. Баяндаманың құрылымы басқа ғылыми еңбектердегі сияқты негізі үш бөлімнен тұрады. Оның да кіріспесі болады, яғни баяндаманың тақырыбы көрсетіледі, оның басқа мәселелермен байланысы, орны және тақырыпты ашып көрсетуде қолданылатын дереккөздермен қысқаша шолулар жасалады. Негізгі бөлімде әрине негізгі сол айтылатын негізгі мәселе шешілуі керек. Логикалық жүйемен байланысқан ол бірнеше мүмкін пункттен тұруы мүмкін, бөлімнен тұруы мүмкін және
Содан кейін барып қорытынды болады. Қорытынды әдетте қарастырылған мәселе бойынша жалпы қорытынды және негізгі тұжырымдар жасалады. Баяндаманы орындау сонымен студентке не береді дейтін болсақ, біріншіден жаңа білім қалыптасады, маңызды ғылыми зерттеу шеберлігін, ғылыми таным шеберлігін меңгере отырып, ғылыми таным әдістерін де меңгересіз. Көпшілік алдында сөйлеу дағдысын игеруге мүмкіндік береді. Сол сияқты баяндаманың түйіні жасалады. Баяндама бойынша негізгі жағдайлар қысқаша түрде берілетін көлемі шағын мәтін түрінде болады. Алайда түйін мәтіні көлемі шағын болғанымен оны жазу баяндаманы жазудан қиынырақ келеді. Өйткені түйінде баяндаманың негізгі мазмұны сақтала отырып, соған сәйкес тұжырымдар жасалуы керек. Одан кейін енді келесі бізде көбіне кездесетін мінекей бізде жаңағы ғылыми мақала дейміз. Ғылыми мақала қалай жазылу керек? Міне бұл туралы біздерде шыны керек, біздің студенттерде өздеріңізде кездесіп жүрсіздер, бірінші жазған кезде қиналған боларсыздар мүмкін. Осы қалай жазылу керек ғылыми мақала? Бірінші, әрине бұл белгілі бір тақырыпқа арналады. Бір немесе бірнеше өзара байланысты мәселелер қарастырылады. Белгілі бір тақырып бойынша толыққанды бұл шағын зерттеу болып табылады. Белгілі бір мәселе бойынша толыққанды шағын зерттеу болып табылады. Ғылыми мақалалардың түрлерін айтып кеткім келіп отыр сіздерге. Бұл ғылыми теориялық ізденістер негізінде орындалған зерттеулердің нәтижелерін сипаттау және құбылыстарды, олардың заңдылықтарын түсіндіру, ғылыми және практикалық эксперименттерін нақты тәжірибе негізінде жазылады. Үшіншісі шолу мақаласы деп аталады. Яғни осындай ғылыми мақалалардың түрлері кездеседі екен. Ғылыми мақалада сонымен автордың жеке қорытындылары мен ғылыми зерттеулерінің эксперименталды немесе аналитикалық жұмыстарының аралық немесе түпкілікті нәтижелердің көрсетілуі болжанады. Одан кейін мұндай мақалада авторлық құзырын ұсыныстар болуы қажет. Бұл дегеніміз ең алдымен ғылыми мақаланың белгілі бір жаңалығы болу керек деген сөз. Яғни мақалада ұсынылған құжаттар нәтиже бұрын жариялануы керек. Яғни мақалада ұсынылған нәтижелер кешірестер бұрын жарияланбауы керек. Мақаланың енді кезеңдерін айтатын болса, ең бірінші тақырып анықталады. Содан кейін жоспары жасалады. Кез келген ғылыми мақаланы жаңағы баяндама жазғандағыдай өзінің ішкі жоспары болады. Қай мәселе деген қай мәселе айтылады, осыны орналасады, соның бәрін тақырып бойынша қорытынды шығару үшін соны алдын ала реттеп алу қажет. Одан кейін жаңа ғылыми баяндамадағы сияқты мұнда да міндетті түрде зертханаларға, кітапханаларға барып, деректермен, әдебиеттермен жұмыстар жасалады. Тақырып бойынша соңғы ғылыми басылымдармен міндетті түрде танысу керек. Ғылыми журналдар, конференция жинақтары, журнал, газеттермен жұмыс жасау керек. Мақаланың мазмұны және өзек соңғы жылдарда басқа зерттеушілердің қорытындыларына негізделуі қажет. Өзекті болу керек яғни тақырып. Одан кейін жаңағы мақаланы дайындаған кезде жаңағы баяндама тәрізді өзінің бір талаптары болады. Көлемі, безендірілуі, жазу қойылатын, жазуға қойылатын жаңағы ресімделуге, яғни ресімделуге қойылатын талаптары өзінің орындалуы қажет. Тақырып таңдау бұл енді бұл ғылыми баяндамада да мақалада маңызды нәрсе. Мақала тақырыбын анықтау міндеті маңызды болғандықтан оған дұрыс анықталу қажет. Бірінші өзіңізге табылған материалдар бойынша оны жазу үшін қандай тақырып алған дұрыс. Әрине көбіне бізде тақырыпты таңдауда қателіктерге ұрынып жатады. Тақырып жалпы болғаннан гөрі ол нақты болған дұрыс. Белгілі бір жалпы көлемде жазылса ол жұмысты шашыраңқы болып нақты мақсат айқындалмай қалады. Сондықтан белгілі бір мәселеге және мамандандырылған болған дұрыс. Алынған тақырып белгілі ғылым саласында өзекті және қызықты сұранысқа ие болуы керек.
Yani nakta jene jalpı tahtı mısalı redin aytatın bolsak, mısalı Eset Batır bastağan köteriliş desek, bu uje jalpı tahtı bolat. Al Eset Batır bastağan köterilistegi şarbalardın rol dep alatın bolsak, bu sol tahtın içindegi belgili bir nakta mesele bolup sanala. Sondan da sol jalpı tahttan göre nakta tahtta algan dur. Mısalga jeti jarığı dey tauk, az tauken jeti jarığı istep bir otur makала beret, tahtır beret. Бұл әрине жалпы тақыр. Бұл да оны жазу басында қиындыққа соқтырады. Жалпы. Ол несін жазу қажет? Жеті жарғы ол өте үлкен. Оның бәрі перспективте қалай сиғызады? Мысалы, сондықтан сол әлем әз тәукенің жеті жарғысындағы қазақ халқының әлемде құқықтық дәстүрлері деп мысалға алса, белгілі бір бағытқа қарай икемделеді. Енді мақаланың құрылымын беріп отырмын бұл жерде. Мінекей атауы, аннотациясы одан кейін болу қажет. Яғни аннотация деп қаламыз. Қысқаша мақала не айтылғандығы туралы мәлімет, түйінді сөздер, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды, қорытынды талдау, қорытынды сын. Енді мұның барлығын сіз мақалаға көрсетіп бір, екі, үшті бермейсіз әрине, бірақ жазған жазу барысында оның мазмұнында осылар көрініп тұру қажет. Және ең соңында әдебиетке түсіну болады. Одан кейін мақаланың тақырып екі міндетті орындауы тиіс әрине, мақаланың мазмұнын көрсету керек. Және оқырмандардың қызығушылығын тарту, ояту, өзіне қарай оқырмандарды тарта білу. Және тағы да бір ең басты бір талап мақаланың ғылыми стильде жазылуы. Әрбір сөйлем ол белгілі бір ойдың аяқталуымен және келесі сөйлеммен өзара логикалық үйлесімділікпен көркемделіп отыруы қажет. Жаңа мен бұл жерде тағы айтып кеткім келіп тұр, мінекей мынадай мыналар тағы да қойдым, ғылыми стильге қойылатын талаптар. Біздің мақалаларға да қойылады. Яғни синтаксистік белгілер бар. Жаңағыдай мынадай айтып көрсеткендей, мысалға ойдың дамып келе жатқанын білдіретін сөздердің жазылуы арасында байланысты, логикалық өзара байланыс болу үшін. Одан кейін кіріспе сөздерде бір ойдың екінші ойға ауысуға байланысты қолданылатын сөздер жоғарыда айтылғандай, ал бұрын сөз болғандай деген сияқты сөздер қолданылады. Содан кейін сөз тек өзінің тікелей мағынасында қойылады. Ешқандай жаңа образды сөздер болмайды мүмкіндігінше ғылыми мақалаларда. Сосын ғылыми салалар ерекшеліктеріне қарай әр саланың арнайы термин сөздері болады. Одан кейін мынау есімшелер қазақ тілінің заңдылықтарында сақтауы қажет. Осы мақалаларды жазу барысында. Одан кейін тағы да әрине мақала түбіне осы шақ немесе келер шақпен жазылғаны дұрыс. Одан кейін белгісіздік есімдіктер әлдебір әлдекім әлде қалай деген сөздер болмауы қажет, нақты болу керек. Сосын жаңа тағы да айттым, бірінші екінші жағын қолдану орнына түбіне есімдіктің жағы бар, ол бірінші шақ дейміз, екінші жақ, үшінші жақ деп түбіне сол үшінші жақпен келеген жазылған. Әрине кейде басында мақаланың мақсатына байланысты біз қарастырғанбыз, мақсат қойдық деген сияқты айтуға болады, бірақ бұл өмірде өте аз болған. Одан кейін жиі кездесетін енді қателіктер бұл ғылыми мақалаларда да баяндамаларда да кездесіп жатады. Мысалға бір абзац немесе тұтастай ол қайталанып жатыр. Оны ғылымда тавтология деп атайды. Сосын басқа автордың сөзін сол күйінде көшірілсе міндетті түрде оған сілтеме жасалуы қажет. Сосын мынау құжаттардың кейде жүйесі қолданып жатады, ол да дұрыс емес. Ескірген тұжырымдар мен қорытындыларды сақтау керек. Тарихшылар үшін мысалға бізде білесіздер тарихтың мынау мемлекет саясатына байланысты бізде тұжырымдар, идеологияға байланысты кейбір мәселелерде жаңа көзқарастар пайда болды. Сондықтан да сол тұжырымдар қорытындылардан да абай болу керек, ескірген тұжырымдар қорытындылардан. Сосын өте ескі әдебиеттерді пайдалануда қажеті жоқ. Онда соған да абай болу керек. Егер ол әрине ол монографиялық жұмыс болса, онда болады. Оның одан кейін басқа ешкім ол мәселені зерттеп, ашып, жаңа тұжырым жасалмаған болса, ол әдебиеттерге де сүйенуге болады. Міне бұл кезде де сол абай болу қажет. Мінекей сонымен міне бүгінгі мынау ғылыми мақалаларда жазу және ғылыми баяндамаларды жазу және оған қойылатын талаптар туралы қысқаша негізгі мәселелер айтылды. Сондықтан дәріс соңында сұрақтар тұр. Мінекей баяндаманың құрылымдық жүйесі қандай болады, баяндама қандай мақсатта дайындалады, мақала жазуда қандай стиль қолданылады, ол стильдің ерекшелігі не,
баяндаманы башка да ғылыми зерттеудүн өзүнө келишиктери кандай, ғылыми макала жазууга коюлатын талаптар кандай деген сыяктуу сурактарга жооп берилебиз. Анткени такырып тандоо, такырып тандоо маселесине да катышып сизге жоопторду берилебиз кажет. Жакшы, осумен биздин мына бүгүнкү дарсыбыз аяктанды. Сау болуңуз.